Мәдениет ұлт мәйегі. Бұл бағытта әлемдік аренаға шыққан үздіктеріміз аз емес, жалпы еліміз егемендік алғалы өнер саласында қандай жетістіктерге жетті? Дәл қазір өздерінен сұрап білейік. Еліміз егемендік алғалы өнер саласында қазақ елі қандай жетістіктерге жетті? Бүгін республика күні, өте жақсы жаңалықпен барлығымыз ояндық. Өзімнің әріптесім, досым, бауырым Қазақстан республикасының халық әртісін алып жатыр, Димаш Құдайберген. Енді содан білуге болады қазақтың жастары қандай деңгейде екеніне. Ақырындап-ақырындап сол Димаштардың жолын қуып бізде келе жатырмыз. Данэль, Ержан Максим, бұлар тек қана жай өзінің медиалығымен емес, өзінің ісімен 21-ші ғасырдың шығармашылық резонансы бумы болып жатыр. Сүндет Байбожин, бауырым, Италияда бүкіл қазақ опера әншісі, Италияда шыңды алып жатыр, сол жақта өнерін ары қарай дамытып жатыр, өте дарынды, өте талантты қазақ елінің мақтанышы. Музыка, өнерде де жаңалық өте көп. Түрленіп жатыр, жасарып жатыр, жаңа сарында әндерін айтып жүр. Қалай болғанда да байқайтынымыз, елім, жерім, ұлтым, тілім, алға Қазақстан деген бір патриоттық рухты сезінесің. Әндерінде бір айтар әдемі ойы бар, мағынасы бар. Тұрған деген бір топ бар, этно, фольк жағынан көп гастрольде жүр әлем бойынша. Оларда өте мықты деңгейде өнер көрсетіп жатыр. Қатты қуанамын. Жалпы мәдениет десе ол кино, театр қатар аталады. Өзіңіздің ойыңызша қазір отандық кино индустрияда қандай үздік фильмдерді атар едіңіз? Мен жалпы Міржақып Ахметті сериалдарын көріп ұстағам. Тек қана жақсы әсер қалдырады. Біздің кім екеніміз, қайдан екеніміз және қандай бағамен жеткенімізді өкінішке қарай кейде ұмытып бара жатқан сияқтымыз. Осындай дүниелер мәдени. Бізді ішімізді шынымен оятады. Мұқағали ол ғажап. Ел ұстазы Ахмет осы кинолар. Мың бала, анаға апарар жол деген сияқты бір ойы бар, мәні бар, мазмұны бар, тереңдігі бар, жақсы нәрсе, ізгілікке жетелейтін кино саласында да жетістіктеріміз көп. Қазақ өнері десе домбыра қатар аталады. Қазір мектептерде де домбыра сабақтары қосылып оқытылып жатыр. Насихатталуына қандай көзқарасыңыз, қандай байқап жатсыз ба жалпы? Мектепке қосылып жатқан өзім бірінші рет естіп жатырмын домбыраны. Маған жаңалық болды, рахмет айтқаныңыз үшін. Қолдаймын, інілерім, қарындастарым, болашақта балаларымды міндетті түрде домбыраға беретін боламын. Қазақтың домбырасын әлемнің сахнасына көтерген алғашқы топтардың бірі, қарап отырсаңыз, 25 жыл кәдімгідей бір өмір. Осы шама жыл аралығында Ұлытау тобының үлкен мерейтойында тұрмыз ғой. Әлі күнге дейін сол құрамда қазақтың күйлерін, әлемдік классиканың барлық шығармаларын, туындыларын орындап сахнаның төрінде келе жатыр. Домбыраны әлемге танытып жүрген бауырлар көп болды. Мен Темірлан мен Ерлан болу керек. Домбыра күні аталып жатады, бұл көңілімізге толады. Қанша мыңдаған далаға шығып біздің балдарымыз, балапандарымыз домбыра тартқан кезде ол дәріптеу деген сол. Ал домбыра деген ол өмір оқи болған, бола да беру керек. Ол күнделікті мәдениет болу керек. Қазір аңшылықпен өтіп жатқан спектакльдерге өзіңіз барып көрдіңіз ба? Қайсысына тар едіңіз? Гауһар тасқа, иә, міндетті түрде бардық. Театрдың деңгейінің өскендігі Аллаға шүкір дейтін жағдай. Әлеуметтік жағдайлары да көтерілген, шығармашылық ізденіс бар, өсу бар. Жалпы негізі бұрынғымен салыстырғанда көп көш ілгері жүрген. Оған нағыз Маймиров сияқты біздің жақсы өз ісінің мамандары басшылық етіп, соны жетекшілік ететін болса, ол жер көгереді. Жастар театрына бар, жақсы бір көрілім қарап, көзімнен жас тамып деген сияқты. Шынымен де ол адамның ішкі рухани мәдениетін анаға, әкеге, отбасыға, жерге деген, жалпы әлемге деген көзқарасын өзгертетін дүниелердің бірі театрда. Бір бөлшек қазақтың жалпы мәдениеті, қазір қазақ жастары өте жақсы бір деңгейде, көргенділік көрсетеді сахнада, әдемі жақсы бір деңгей көрсетеді. Ол өзімізді мақтаған емес. Сатып алдым қойылымы бардым, осы бір ай алдым Әуезов театрына. Риза болдым, тәнті болдым, керемет. Сынау атауда мен бір қой қырып кетті мен. Өмір бармағалы көп жылдар болған еді. Үлкен әсер алдым. Қымбатты отандастар, баршаңызды шын жүректен 25-ші қазан республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Біздің елімізде ерекше өзінің бір саясатын ұстанып келе жатыр. Осыны біз жоғалтпауымыз керек. Себебі болашақ үшін, болашақ ұрпақ үшін, бағана сіз айтып жатқан мәдениетіміз, құндылығымыз үшін
жұмыс істеуіміз керек, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп тілеймін. Тәуелсіздігіміздің, азат еліміз, қазақ еліміз жасасын, республика күнін жасасын, бабаларымыз аңсаған мынау тәуелсіздігіміз ұзағынан болсын, мың жылдық болсын, мәңгі болсын.